Президент Қазақстан ұлттық банкінің есебін тыңдады. Ұлттық банк сыртқы факторлардың әсері жағдайында макроэкономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету, экономиканы қолдау және проинфляциялық қатерді төмендету үшін ынталандыратын ақша несие саясатын жүргізді. Нәтижесінде инфляция 8-8.5% деңгейінде сақталып, жыл қорытындысы бойынша 7.5% құрады. Мемлекет басшысына зейнетақы жинақтарын, тұрғын үй жағдайын жақсарту және басқа да мақсаттарға пайдалану жөніндегі бастаманың орындалу барысы туралы мәлімет берілді. Биылғы 1 ақпаннан бастап 1,3 триллион теңгеге жуық төлем жасалған. Былтыр ұлттық қордан жасалған трансфер 55%-ға артып, 4,8 триллион теңгеге жетті. Үкімет осы жылда ұлттық қордан 4,6 триллион теңге сұрады. Бұл өте мол қаржы. Аталған қаражат дағдарыстан кейінгі дамуға бағытталып, тиімді жұмсалу керек. Экономика қайта қалпына келгеннен кейін республикалық бюджет трансфертке арқа сүйемеуі қажет. Бұл үкіметке жүктелген міндет. Келешекте ұлттық қордың қаржысын пайдалануды ең төменгі шекке дейін қысқарту керек, деді мемлекет басшысы. Коронавирус індетінің таралуы және мұнай бағасының арзандығы ел экономикасына кері әсерін тигізді. Экономикалық белсенділік төмендеп кетті. Бірақ дер кезінде шаралар қабылдап, ахуалды одан бетер ұшықтыруға жол берген жоқпыз. Ұлттық банк экономиканы қолдау және халықты жұмыспен қамту шараларына 2,3 триллион теңге бөлді. Соның арқасында жаппай жұмыссыздықты болдырмай, бизнестегі іскерлік белсенділікті сақтауға жағдай жасап келеміз. Қазіргі уақытта ұлттық банктің үкіметпен әлеуметтік экономикалық салада тиімді жұмыс істеуі айрықша маңызды. Ұлттық банктің 2019 жылғы есебін тыңдау қорытындылары бойынша сіз берген барлық тапсырмалар толық көлемде орындалды. Также соответствует с вашим поручением. Сіздің тапсырмаңыз бойынша 2030 жылға дейінгі ақша кредит саясаты дайындалды. Биыл әлемдік экономика қайта қалпына келеді деп жоспарлап отырмыз. Соған сай Қазақстанның экономикасы да өсетін болады. Биыл дағдарысқа қарсы шараларды жалғастырамыз. Карантиннен зардап шеккен салаларға қосымша көмек беріледі. Жұмыспен қамту бағдарламасы аясында көптеген жобалар жүзеге асырылды. Қарапайым заттар экономикасы бағдарламасы тұрғын үй құрылысын қаржыландыруда жалғасын табады. С учетом сегодняшнего обсуждения я одобряю годовой. Бүгінгі талқылауларды ескере отырып, ұлттық банктің 2020 жылдың қорытындысы бойынша берген есебін оң бағалаймын. Қазіргі жағдайда қаржылық тұрақтылықты қамтамасыз ету өте маңызды деп санаймын. Ұлттық банк агенттікпен бірлесіп, ақша несие саясатының тиімділігін және қаржы секторының әлеуетін арттыру жұмыстарын жалғастыруы қажет.